Тыңдаймын десең, әнім бар, кітапта дос та табылар, не керектің бәрі бар, ғаламтор бар, бағың бар. Ғаламтор сені таң қылар, отырып таңды таңғарар, айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алдырар. Қарағың, әркез сақ болып, көрінеді дос болып, ол жердегі адамдар кетеді кейде жат болып. Сол себепті абайла, жан жағыңа қарайла. Менен алты кеңес бар, жадыңда сақта, жарай ма? Ол жерде сені арбайтын, қыр соңынан қалмайтын алаяқтар бар, көп сыйлық алып берем деп алдайтын. Ойыншық берем десе де, қыдыртамын десе де, кездесу үшін онымен шыға көрме көшеге. Әлеуметтік желіде отырады сері пері де, сене берме ондағы ақпараттың бәріне. Мекен жайыңды көрсетпе, номеріңді көрсетпе, осылайша өзіңді қорғадым деп есепте. Сені мазақ ететін, мақсатына жететін тролльдер бар, өзіңді жынды қылып кететін. Ойын ойнап отырып, терең ойға батырып, шыға келуі бек мүмкін сен үшін мүлде жат қылық. Ғаламтор онсыз бола ма? Дақ түсірме санаңа. Сайтан сайттар кездессе, аулақ болғың жолама. Ақпаратты сұрыпта, жаман ойға құнықпа, компьютерге сүзгіні орнатуды ұмытпа. Ынтықсаң бәрін көруге, өзгеріс енгіз көңілге. Шынайы қызық дегенің ғаламтор емес өмірде.